Бірде пайғамбарымыз адамзаттың келешегіне көз жүгіртіп, тұнжырап былай деген екен. Сондай бір заман тап болғанда, үмбетін бес нәрсені ұмытып, бес нәрсені жақсы көретін болады. Дүниені жақсы көріп, ақыретті ұмытады. Малды жақсы көргенмен, ақырет күні оның есебін беретін ұмытады. Жаратылғандарды жақсы көргенмен, жаратушыны ұмытады. Күнәні жақсы көріп, тәубені ұмытады. Сәнді сарайларды жақсы көріп, қабірді ұмытады.